Сәлеметсіңдер ме, қымбатты балалар? Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңдер. Бүгін сендермен адам болам десеңіз тарауы бойынша сабағымызды жалғастыратын боламыз. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы өз еліңнің патриоты болу деп аталады. Бүгінгі жаңа сабақ материалдарынан отанға деген сүйіспеншілік және риясыз қызмет ету туралы сөз қозғайтын боламыз. Ендеше балалар, бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі ретінде отанды сүю отбасынан басталады деген халық даналығының нақыл сөзін қарастырайық. Дәйек сөздің мағынасын қалай түсіндіңдер? Енді осы сөздерге назар аударып, өз ойымызды білдіріп көрейік. Отан деген сенің туып өскен, кіндік қаның тамған жер. Ата-анаң, досың, отанға деген махаббат, сыйластықпен ұласса, ол адамның рухани деңгейінің биіктігі. Дегенмен де, отанға деген махаббат пен сүйіспеншілік, анаға деген махаббатпен тең. Дәйек сөзді талдай келе, мынадай қорытынды шығаруымызға болады. Әрбір жанға өзінің отбасы, туған туысы, жолдастары ыстық болса, отан да адам баласына сондай ыстық. Өз отаныңның суы да тәтті, ауасы да мөлдір, табиғаты да тамаша. Осының барлығында сезіне білсең, отаныңды, ата-анаңды сүйсең, бұл сүйіспеншілік адамның бойына қуат береді. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың сыйы ретінде Әзілхан Нұршайықовтың «Мәншүк әні» атты әңгімені тыңдауға шақырамын. Бұл жылдың көктемі еді. Алматыда жасақталып, майданға келген 100-ші бригада Великие Луки мен Невель деген екі қаланың аралығында тұрған. Фашистермен бірнеше рет бетпе-бет шайқастан бригада бұл жерге таяудан ғана келіп тынығуға тоқтаған. Біз бүгін майдан шебінде баспасөз күнін атап өттік. Кешке қарай топ-топ болып бөлімдерімізге қайттық. Ортамызда Мәншүк келе жатты. Ол бұл кезде даңқты пулеметші болып алған. Біз Мәншүктен өз өмірінен әңгіме айтуын өтіндік. «Жоқ, алдымен сендерге қазақша ән айтып берейін», деді ол. Қоршап тұра қалдық. Мәншүк асынған автоматын сырғытып алдына келді. Домбыра тартқандай ствол темірін сүйрік саусақтарымен басып қойып, ағаш дүмін қағып жіберді. Содан соң өзінің нәзік те асқақ әуенімен қара торғайды шырқата жөнелгенде сілті де танып тыңдай қалдық. Жабыққан орман жаңғырықты, жапырақтар жабыла қол соққандай. Көз алдымызға қызғалдағы жайнаған кең дала елестеді. Бізді сағынған дала. Ән аяқталғаннан кейін біразға дейін үнсіз аяңдап келе жаттық. Сол жағымызда өзен күркірейді. Әр жерден киіз үйдің орнындай бомба шұңқырлары үңірейді. Снаряд жамсатып, айқұш-ұйқыш сұлап жатқан ағаштар көрінеді. Осының бәрі қазір тып-тыныш мүлгіп тұрғандай мына дүниеде соғыс барын еріксіз еске түсіреді. Кенет біреу Мәншүктен: «Сен неге пулеметші болдың?» деп сұрады. «Мен жасымда әжемнен көріп ертек тыңдап едім», деді Мәншүк. Соның бірі мынадай: бір жас батыр ауылға келген аждаханы өлтірмек болып, екі жағының да сабы бар алмас қылыш соқтырыпты. Сосын оны алдына көлденең ұстап, аждаха жатқан жерге барады. Аждаха адамды көре сала, аузын арандай ашып, лебімен ішіне тартып алады екен. Жас батырды да сөйтпек болып, дедектеткен бойда жұтып кеп жөнеледі.
кере ұстаған қылыш аждаханы ұзыннан ұзақ қақ бөліп түседі. Мәншүк өзіне сұрақ қойған жауынгерлерге күлімдей қарап: «Фашистер де сол аждахада екен», деді ол майдан шебін саусағымен нұсқап. «Оны жеңу үшін менің де жаңағы жас батырдың қылышындай өз қаруым болуы керек. Мен сол үшін пулеметші болдым». Мәншүктің батальоны тұрған жерге жақындадық. Мәншүк енді өзінің Алатауын, Алматысын сағынғанын айтты. Қоштасарда біз Мәншүкке тағы бір ән айтып бер дедік. «Айтсам айтайын», деді ол. Тағы да ән басталды. Оның қайырмасын бәріміз бірге шырқадық. Асқақтаған Алатау, бауырың толы бақша бау, май айында майысып, иісің жұпар аңқидау. Қараңғы түнде қалың орман ішінде келе жатып, мен Мәншүк шырқаған әндерді тынбастан ыңылдап айтумен болдым. Елінің өнерін, ән күйін сүйген ержүрек те болады екен. Кеңес одағының батыры Мәншүк өмірі соның дәлеліндей. Балалар, Мәншүк әні әңгімесі сендерге ұнады ма? Оны қалай түсіндіңдер? Ендеше экрандағы сұрақтарға жауап беріп көріңдер. Мәншүк еліне деген сүйіспеншілікті қалай танытты? Мәншүк халқының өнерін қалай асқақтатты? Отанды сүю, риясыз қызмет ету парыз ба? Неліктен? Отанды сүю қандай іс-әрекеттен бастау алады деп ойлайсыңдар? Өзің отан отбасынан басталады дегенді қалай түсінесіңдер? Оқушылар, ендеше сендерді бүгінгі сабақтың жаңа ақпаратымен таныстырайын. Бүгінгі жаңа ақпараттан отанды сүю және риясыз қызмет ету туралы білімдеріңді толықтыра аласыңдар. Отан адамның туып өскен жері, атамекені, ел жұрты, табиғат байлықтары, халқы, қоғамдық және мемлекеттік құрылысы, тіл, мәдениет, тұрмыс салт, әдет ғұрып ерекшеліктері бар белгілі бір халықтың тарихи тұрағына айналған аумақ. Бауыржан Момышұлы. Енді оқушылар, сендерге шығармашылық жұмыстар ұсынамыз. Бұл тапсырмаларды орындай отырып, патриот адам қандай болатыны туралы және өз бойыңдағы патриоттық қасиетті қалай дарытуға болатыны туралы үйренетін боласыңдар. Оқулықтағы 4-ші тапсырма. Тұманбай Молдағалиевтің батырлармен алғашқы кездесу мәтінін оқыңдар. Мәтіннің мазмұны бойынша жоспар құрастырыңдар. Оқулықтағы 5-ші тапсырма. Өздерің тұратын аймақта отанын қорғаған, батырлық көрсеткен адамдармен сұхбат жүргізу үшін сұрақтар дайындаңдар. Сұхбатты дұрыс жүргізу үшін алдын ала жоспар жасап қою маңызды. Сұрақ қою да шеберлікті қажет етеді. Қоятын сұрақтарыңды ұмытып қалмау үшін дәптерімге немесе диктофонға жазып алуға да болады. 6-ші тапсырма. Шәкен Күмісбайұлының «Ата, ол не?» деген мәтінін оқыңдар. Оқушылар, сабағымыздың қорытындылау кезегі де келіп жетті. Бүгінгі сабақтан алған әсерлерімізді жүрегімізге жеткізіп, сақтап алайық. Отанымызды құрметтеп, қастерлеп, нағыз отанын риясыз сүйетін патриот болуға талпыныңдар. Осымен бүгінгі өзін-өз тану сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.